Салымшылар 10% өтемақыны алу үшін 2023 жылдың 1 қаңтарына дейін өтініш беру керек. Ал өтініш бергеніңіз, ақшаны алуға келіскеніңіз. Кей қаржылық ұйымнан қызметті онлайн алуға мүмкіндік бар. Өтемақы төлеудің шарттары, тәртібі мен мерзімі 2-ші деңгейлі банктердің ресми сайтында жарияланған. Төлемдер келесі жылдың 23 ақпаннан кейін қолжетімді болады. Өтемақы төлеу тәртібіне сәйкес проблемалық кредиттер қоры және Қазақстанның тұрақты даму қоры депозиттер туралы мәліметтер негізінде 2-ші деңгейлі банктерге сыйлықақы сомасын аударады. Өтеуге жататын депозиттер туралы ақпараттар банктер Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қорына мониторинг жасау үшін ұсынылады. Бүгінде салымшылардың 97%-інде 5 миллион теңгеге дейін депозит бар. Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қорының төрағасы Әділ Өтембаев өтемақы төлеуге негізінен 1 миллион теңгеге дейін депозиттер қарастырылатынын атап өтті. Себебі көпшіліктің салымы осы шамада ғана. Еске салайын, бұған дейін өтемақы төлеу үшін ұлттық қордан 183,7 миллиард теңге бөлінетіні хабарланды. Біз салымшыларды өтемақы алу мүмкіндігін пайдалануға шақырамыз. Егер сізде 2022 жылдың 23 ақпанына дейін депозит ашылған болса, сіздің бұл сыйлықақыны алуға құқығыңыз бар. Өтемақы салымының ең жоғарғы сомасы 20 миллион теңге болғанымен, статистика көрсеткенде, өтемақы төлеуге негізінен 1 миллион теңгеге дейінгі депозиттер жатады. Отбасы банкінің клиенттеріне де республикалық бюджет есебінен 10% өтемақы қарастырылған. Ақы 20 миллион теңге шегіндегі салымның жалпы сомасына төленет. Әрі жеке тұлғаның барлық салымына бір рет аударылады. Мысалы, сізде қосалғанда 24 миллион теңге болатын болса, мұндай жағдайда өтемақы 20 миллион теңгеге есептеледі, яғни 4 миллион теңге үшін ештеңе төленбейді. Банк қызметкерлері өтемақыны шешіп ала алмайсыздар деп ескертті. Ол шотыңыздағы жинаққа қосылады. Кейін ақшаны үй алуға жұмсауға мүмкіндігіңіз бар. Елде көлік тағы қымбаттауы мүмкін. Бұған ақштың Қытайға микрочип экспортын шектеуі себеп болады. Автосарапшы Павел Федотовтың сөзінше, Қытай мен оңтүстік шығыс Азия елдері жаһандағы ірі автоконцерндерге микрочипті бірден бір жеткізуші еді. Онсыз да соңғы жылдары чип тапшылығы 10%-ке жеткен, ал көлік бағасы 15-25%-ке өсті. Яғни қазіргі жағдайда да нарыққа теріс әсер етуі ықтимал. Бірақ сарапшылар қымбатшылық негізінен қолдан жасалатынын айтады. Әргетте жарты жылдан кейін үрдіс тоқтау тиіс. Биткоин майнингінің тиімділігі былтырға сәйкес кезеңнен 23%-ке артты. Бұл туралы майнинг индустриясы және блокчейн технологиялар бойынша компаниялар қауымдастығы мәлімдеді. Олар 5 континентте орналасқан жаһандық желінің 45%-не ие. Сарапшылардың есебінше әлемдегі электр тұтынудың 60%-ке жуығын осы индустрия қамтып отыр. Әрі криптовалюталар қуатының 99%-ын биткоин құрайды. Бүгінде оны өндіру қарқыны да үдеп жатыр. Менің айтарым осы, экономикамыз қуатты, күндеріңіз шуақты болсын.